Ассалаумағалейкум! Міне, Түркістанда қазір үлкен концерттеміз. Бұл әдемі басталып жатқан іс шара. Осындай елімізде керемет концерттер көп болсын. Түркістан облысының әр аудандарынан келіп, концерттер қойылып жатыр. Міне, бүгін Келес ауданының атынан келіп жатырмыз. Жасай берсін қазақ елі, жасай берсін Түркістан, жасай берсін қазақ өнері! Тек алға! Ал қайырлы кеш, құрметті Түркістан халқы, Түркістан жастары! Бүгін, міне, Түркістан қаласында Келес аудандық мәдениет үйінің концерттік бағдарламасы өтіп жатыр. Барша Түркістан халқына алғыс білдіреміз, барша Түркістан жастарына сәттілік тілеп, оларға шығармашылық табыс тілейміз. Түркістан жастарына жалынды сәлем! Түркістан жалынды жастарына, Келес ауданының жалынды жастарына үлкен сәлем! Мерекелеріңізбен құтты болсын! Түркістан жастарына сәлем! Түркістан жастарына жалынды сәлем! Түркістан жастарына сәлем! Түркістан жастарына сәлем!